Мыналардың бәрін тіркеп, маған қандай құжаттар қабылдадың, соның тізімі керек. Сосын мыналардың копиясын түсіріп алып қалуымыз керек. Маған керек та бұл. Бұны алып қала берсеңіз, сіз кейін процессте дайындық болады. Жоқ, бұған дайындалмаса сот ертең процесс дұрыс болмай қалады ғой. Материал дұрыс бермедің деп айтады ғой. Іске қатысты мынау болып тұр дұрыс па? Жоқ, іске қатысты, мынаның бәрі қатысты, мына сұрақтардың бәрі қатысты. Себебі мынаның копияларын түсіріп алып қалуыңыз керек та. Олардың бәрі копия, дайындап алып келдім соның бәрі. Бірақ мына бір материалым дайындалмай қалды. Мына сұрақтар ғой. Бір көшірмесін түсіріп алып қалыңызшы. Бұл жауапкерге қатысты сұрақтарым ғой. Астына жазып қоямын, копия түсірген кезде мен астына жазып қоямын. Жауапкерге қатысты сұрақтарымды. Қазір мынау дәлелдерін қорғау мақсатында мынау қазақ елі дұрыс түсіністікпен қарайды деп сенемін. Себебі қазір ақпарат өте көп. Сондықтан мен өзім үшін фиксация жасап қойып жатырмын. Екеуі қалып қала саласыз ба? Төрттіктер. Жоқ, бұны өткізбейсіз, астына қоя саласыз. Жай астына қоя саласыз. Басқа түбіртектері қосыла салады ғой. 7 жылдық тарихы бар да бұның ше. Сол үшін әңгіме көйіп кеткен да. Жазып қойып үстіне не мәселе екен. Так, жауапкер Талғат Мақашевқа талапкер Нақып ие сұрақтары. Сот орындаушының іс-әрекетін заңсыз деп танытып сұрамадыңыз мына жерде ше? Қазір сұрадым ғой. Өндіріп беруді деп сұрағансыздар ма? Иә, ол енді ары қарай енді сот кейін енді бір талаптарына қарап, арыздағы талаптарға қарап көреді да. 11 ма? 11-06. Бүгін 18 деп тұрғанса. Бүгін. Мен түнімен ұйықтамадым. Сізге мынаның көшірмесін берейін бе? Осы екеуін мен арызымның көшірмесін беріңіз, сосын өткізілген құжаттардың тізімін беріңіз. Тізімдеріңізді енді өзіңіз хат жазып берсеңізші маған. Бүкіл тізім өткізіп жатқан құжаттар ол сіздің құқықтарыңыз ол. Не өткізіп жатсыз? Тізімін мен жазып берейін ба? Жақсы. Ары қарай мен тексеріп аламын, не берді. Онда маған көшірмесін жазу міндетті емес қой сіздің талап арызыңыз. Жақсы, түсіндім сізді. Жазып беремін. Онда көшірмеге өткізбей өткізіп жатсыз ғой құжаттар тізімдерін бәрін. Өткізбей жатып жазып алу керек еді да. Жазуыңыз керек еді. Соны өзіңіз де білуіңіз керек еді, соны алдын ала жазуыңыз керек.
айтып тұрмын ғой түнімен ұйықтаған жоқпын. Бірінші беті ғой, ештеңе алмайды. Екінші бетін шығарсақ сосын. Артына жазайын ба? Сіз қазір бүйтесіз ғой. Ең соңына, арт жағына. Жабасыз ғой, иә? Тіркеледі деп жазыңыз. Өзіңіз жазыңыз. Менен сұрап жатсыз ғой, өзіңіз сұраған нәрсеңізді өзіңіз жазыңыз. Тіркеледі. Бірінші жауапкерге қатысты сұрақтар. Жауапкерге қатысты сұрақтар. Екінші жеке куәлік. Куәлік. Көшірмесі. Жеке куәлік көшірмесі. Жеке куәлік деп жазыңыз. Мынау квитанцияны жазыңыз. Үшінші алимент түбіртектері. Так. Хабарлама. Төртінші жеке сот орындаушы хабарламалары. Бесінші сот қаулысы. Так, 2018 жыл. Так. Мынаны жазбаңыз. Хабарламалар деп жаздым. Хабарлама деп мынаны жазасыз. Мынаны жазасыз. Жоқ, бұл мынаны жазасыз сіз. Мынаны ма? Мынаны жаздыңыз. Бұл бит жазамын онда. Жеке сот орындаушысы табелі деп жазамын. Табель. Бұл енді өзі табель құрғанда жеке сот график деген сияқты табель. Мынаны жазбаңыз. Бұл түбіртектер. Жоқ, бұның бәрінің копиялары бар ғой менде. Бұның бәрі оригинал емес та. Түбіртектер деп жаздым, бәрі түбіртектер. Оның астында не бар? Бұл да түбіртек, бұнан бәрі түбіртек қой. Түбіртектер бәрі бір жерде тұрсын онда. Түбіртектер, сосын сот бұйрығын жаздым, 6-шы. Сот бұйрығы деп жазған жоқ, сот жазып жатыр. Сот қаулысы деп жаздым. Қаулы деген бөлек, сот бұйрығы деген бөлек болады. Сот қаулысы, онда 7-ші сот бұйрығы деп қойым онда. Сіз қазір қаулы жаздыңыз ғой, енді сот бұйрығы деп қойыңыз. Сот бұйрығы 22-ші қараша 2018 жылы деп қойсаңыз. Сот қаулысы. Сот қаулысы енді сот бұйрығы. Сегізінші шағым арыз. Құжаттар түгел өзін деп атқаным ғой. Ол хабарламалар жазылды. Бәрі бірдей ме? Жоқ, ол жылдары әртүрлі да, жылдары.
Копияңыз артында. Талапардың көшірмесін алдым. Жақсы, рахмет, еңбектеріңіз жана берсін. Жақсы, рахмет, сау болыңыздар. Қазір мынау құрметті қазақ елі, Талғат Мақашевқа байланысты сотқа арыз тасталынды. Мынау Шымкент қаласы Әл-Фараби ауданаралық әкімшілік сотқа берілді. Енді көреміз ары қарай. Әкімшілік сотты істі қарап, бір жауабын беретін болады. Бұдан да басқа құзырлы органдарға жазылған. Енді жан-жақты көретін боламыз. Жақсы, назарларыңызға рахмет.